Қайырлы күн, баршаңызға сәлем. Бүгін мен каналымда қытырлақ өте керемет вафлилардың рецептерімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде жасауға кеңес беремін. 4 ингредиенттен тұрады. Ал кеттік. Ең алдымен бізге керегі үй температурасында тұрған сары май. Сары майымызды 200 грамм миксерлеп аламыз. Оған 200 грамм сызекерімізді салып, тағы миксерлейміз. Сары майымыз ағарғанша миксерлейтін боламыз. Енді кезек бізде жұмыртқамызды қосып миксерлеп аламыз. Егер сізде миксер болмаса, венчикпен араластыратын болсаңыз, жұмыртқаны бір-бірден қосыңыз. Миксер болса, 5-ін қатар қосып араластыра беруге болады. Одан кейін електен өткізілген 200 грамм ұнымызды бірден салмаймыз. 2-ге немесе 3-ге бөліп қоса отырып миксерлейміз. Міне бізде дайын болды. Енді вафлиімізді пісіруге кірісеміз. Менде осындай электрический вафельница. Вафельницамызды майлап қажет емес, өйткені құрамында майы бар. Вафельницаға арналған осындай өзінің орайтын құралы болады. Осылай 3 бұрышты етіп жасауға болады. Осылай қызарғаннан кейін вафлиларымызды орап, әдемілеп қоятын боламыз. Ыстық күйінде орамасаңыздар, тез қатып қалады. Және бір ас қасық көлемінде салсаңыздар жеткілікті. Менде шамамен 17-18 штук шықты. Одан кейін осындай көлемде дөңгелектеп орауға да болады. Өзіңіздің қалауларыңызша жасауға болады. Осылайша толықтай тестімізді пісіріп шығатын боламыз. Вафлиларымыз дайын болғанша. Осылай толықтай тестіміз біткенше вафлиларымызды пісіріп алатын боламыз. Қыздар, бізде вафлиларымыз дайын болды. Өте керемет қытырлақ вафлилар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын.